Джонни, Джонни. Өзің айта ғой. Джонни. Қатты айт, дауысын шығар. Фатима, әнұранды айтшы, кәне, әнұранды айт. Алтын күн. Алтын күн аспаны, алтынын даласы, еліктің дастаны, еліме қарашы. Ой, молодец. Сен «Джонни, Джонни, yes, папа» ны айт, жетеді. «Джонни, Джонни, yes, папа». Елдерден елмеген намысы мықты ғой. Қазаған бермеген намысы шықты ғой. Жаным, молодец. Қазақ. Камила, сен айтасың ба? Мысық қайтеді, апаның үйіндегі түрін қайтеді? Ойбай, сөйте ма түрін? Көкөнай, Камила, Камила, мысық түрін қайтеді апаның үйіндегі? Қайтеді мысық? Камила, сен Кәусармен қайтып төбелестің? Шашын жұлдың ба? Кім жылады? А, Кәусар жылады ма? Сен жылаттың ба, Кәусар? Алтын күн аспаны. Фатима. Тақпағыңды айт, Елбасы туралы. Бірде шырқап, бірде шырқап, бірде мен қалған, өмір жолы болған қазағымды. Бірақ бас, ой, қазір айтамын. Бірде шырқап, бірде төмен қалған, өмір жолы болған бір қазағымды жашын өстірі, Елбасы сәлем тұрған. Молодец. Алтын күз туралы айт. Алтын аспаны, алтынын даласы, еліктен жаспыны, еліме қарашы. Фатима, Фатима, жаңа жыл келе жатыр. Жаңа жыл туралы тақпақ айтшы. Қандай білесің, Аяз ата туралы тақпақ айтыңдар. Аяз ата. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр. Тақпақ айтқан балаға кәмпитінен беріп тұр. Ой, молодец. Камила, сен білесің ба тақпақ? Давайте кел екен. Айт. Айта ғой, апайың сияқты айт. Аспаны, алтыным. Айтпаймын дейді Камила, настроение сі жоқ. Камила, Камила, қорқытшы мені, мамаң қорқытшы. Каматай. Алтын аспаны, алтыным даласы, еліктен дастаны, Ойбай, қорқам. еліме қарашы. Жандарым менің, сәндерім, тайларым.